Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бұл Бакру, мен жалғастыратын боламын жүзгінді қой. Короче, достар, осы жерде мен үйімді крипер жарып жіберді тұрған кезде. Сосын, достар, мен түсінбедім, мен ресурстарым жоғалып кетті себептен себепсіз. Сол ресурстарымды ары қараймын, бері қараймын, жоқ. Сосын ана житель бізге керегі болады екен, бізде обмен жасаймыз дегендей. Мына қоршағым келген, бірақ қолымнан келмеді. Вот, не, мына жерде күшті күшті керек нәрселер бар выживанияға. Не, мен жүрмін, жүрмін, сундукты ашып қараймын, ресурстарым жоқ, қайда кеткенін білмеймін. Мына жерін мен жөндеп қойған болатынмын, кішкене болсын жөндеп жатырмын. И сол ресурстарымды іздеймін, іздеймін, жоқ, жоқ. Мына не, достар, міне, мына жерде мен уже ағаштар, жай жүрмей ағаштарды сындырдым. Уақытты өткізгенше ресурстарымды қайта жасап алармын деп ағаштарды сындырып жүрген кезім. Міне, достар, мен уже верстак жасап алып, ресурстарымды қайтадан істеп жатырмын. Не, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Не, мен деревняне, деревянный ма, қалай, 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 короче, ағаштан ресурстар жасап жатырмын. Не, достар, вот сол ресурстарым жоқ, қарасам, жоқ. Мен түсінбедім қай жерге кеткенін. Сол не, мен, короче, малдарды өлтіріп, еттерін жинап жатырмын. Вот, не, нәрселерімді реттеп, сол осы неменеге кіріп кете береді, ана настройкаға. Достар, міне, мен сосын осындай шахта тауып алдым, қызықты шахта. Сосын кіремін деп кірген болатынмын. Не, мына жерде че-то мен жүрмін, барлық темірлерді жинап болдым, уже түн батып кетті. Сол үшін мен ұйқыға кеттім. Не, осылай мен екінші күн өтті, үшінші күн басталды. Сол мына үйді жинастыру керек еді деп мен шахтаға кірген болатынмын. Ана булыжниктарды жинап, железо табам ба деп сол шахтада жүрдім. Мына жақта маған булыжниктар керек болды және уголь. Маған ең бастысы уголь, өйткені факел жасайсың. Шахтаға кіргенде факел өте қажет етеді, өйткені шахтада, білесіздер ғой енді, қап қараңғы жерлер. Сол, достар, вот, темірлерді, немене, угольдарды жинап жүрмін осы жерде. Және, достар, мен үйге қайтып оралдым, анандай ештеңе таппадым че-то. Сол, достар, мен косоймын ғой, қараңдаршы. Е, не болды мынау? Не, сосын мен барлығын өлтірдім. Маған ет керек болды, тамақ, тағам керек болды. Бәрі көрінген барлық сиыр, неменелерді, қойларды өлтіріп. Сол, достар, мен ойлағанмын негізі 50 күннен сразу немене істеймін деп, бірақ уақыт жоқ, достар. Сосын мен темірге пеш жасап алдым, анандай етімді пісіруге. Анандай сол ет маған қатты қажет етті. Не, достар, мен уже шахтаға келдім. Енді мен, міне, немене, көмірлерді жинап, сол маған керек болады ғой, факел істеуге. Достар, міне, мен шахта аса көп нәрсе таба алмадым. Вот, вот, амалсыздан мен угольдарды жинап жатырмын, өйткені ол, короче, өте жақсы, өйткені факел жасауға керек болады маған. Сол, мә, мобтар мына жерге көп спавнить ете ма, қалайдан қалай. Бірінен арты бірімен жүре ма, немене? Қалай қайтамын мен қазір үйге? Достар, тіркеліп отырыңыздаршы осы үшін. Я, ёп, кет, ба, кет. Жоқ, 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 жоқ. А, мә, ана урод мені өлтіріп тастады ғой, ё, шекпас. Ресурстардың барлығы ана жақта қалды ғой ше, ёп. Мә, болмайды е мынау, е. Скелет че-то артық кетіп жатыр мынау бедрок серверінде, е. Болмайды мынау. Барып ресурстарын жинап айырып тастайын ба конкретно, е. Мә. Өзімен өзім, міне, достар, мен өзім ресурстарын жинап алдым. Өзіммен өзім жүрген баламын ғой, ой, игрокпын ғой, ё. Міне, достар, иә, мен факел жасап алдым, маған өте қажет етеді. Вот, мен осы шахтаны қазып, алмаздан сындырып, ой, какой алмаз, біз алмазға жетпедік, чувак. Не, мен көмірлерді керек деп сындырып жүрмін. Не, өте шахтада вообще өте көп немене көмір кездеседі, өте көп, иә, достар. 100-ден астам, даже 100-ден астам деп қоямын, 1000-нан астам. Ой, ё, түн батып кетті ғой, ё. Шахта қазып жүріп уже түн батып кеткен байқамай та қалдым. Не, достар, мен үйге жетіп, вот, ұйқымыздан тұрдық. Достар, мен міне жануарларды өлтіріп жүрген кезім. Вот. Не, мен тамағым жинап алайын, міне. О, қарным ашып қалыпты ғой. Міне, достар. Қасымда братишка отыр, ё. Міне, достар, мен барлық деревняны барлығын шағып жатырмын. Керек инструменттердің бірі ғой. Иә, достар, мен өте көп маған қажет етеді, өйткені анандай палкада, палкамен любой нәрсе. Вот, мен ресурстарын жасап жатырмын, міне, маған кирка қажет етеді. Вот, достар, сундук жасап алдым, өйткені екі сундук қосып гигант сундук жасаймын ғой, короче, большой сундук. Достар, тіркеліп отырыңыздаршы, сіздер ұмытып кете бересіздер. Вот, міне, мен үйді жинастыруға кірістім, өйткені мына үй болмайды. Вот, достар, паум, осылай сіздермен мына қиып жібердім, өйткені сіздерге уже қызықсыз болмайды. Сосын үстін жасау керек еді хотя бы. Қазір мен үшінші блогын жасаймын, өйткені анандай паук солар мешать етеді, бірақ паук кіріп кете береді ғой, бірақ ол ана житель бізге керек, өйткені. Вот, достар, сіздерге қызық емес болған соң мен қия салдым, кешірім сұраймын. Не, достар, уже крышасын дайындап, не, төртінші блогын уже салып жатырмын, достар. Достар, сіздер ұмытып кете бересіздер подписка деген. 94-те тұрып қой, айналайын, хотя бы 100-ге жетейікші. Не, вот, мен уже осылай үй саламын. Алдыңғы серияларында бір хотя бы бір 6-7 күнде әдемі үй салатын боламыз, достар. Иә, сіздер мені қолдап көтеріп жіберсеңіздер, вот сол кезде күшті болады, сіздерге сенемін ғой. Міне, достар, біз жалғастырып уже үйді құрап болдық, е, білдік. Короче, міне, мен шахтаға барған болатынмын. Және де, достар, мен күшті нәрсе тауып алған сияқтымын, қазір көресіздер. Вот, мен қазып жатырмын, көп қаздым, көп қаздым, көп қаздым. Міне, ва бу, короче, мен железо тауып аламын ғой, достар. Вот, осыны тауып алғаныма қуаныштымын. Главный, главный, железный таптық қой. Енді мен тоғыз железомен кирка немесе меч жасап аламын. Достар, комментке жазып кетіңіздерші, железоға не жасаймын, кирка немесе меч? Қараңдар, киркада үш железо болса, онда мечте нешеу? Мә, мен көп шарить ете бермеймін, кешірім сұраймын. Бір үштей бар шығар онда. Онда екеуіне жетеді, қалғанына 3-4 железаға бір нәрсе істеймін. Не, достар, мен уже қазып тағы да тауып аламын деген оймен тағы да ары қарай қазған болатынмын. Міне, достар, мен көп қаздым. Өкінішке орай, мен железо таппадым, зато уголь таптым. Шүкір дейікші, достар, шүкір. Бірақ уголь ол редкий емес, енді қатты редкийге жатпайды. Достар, мен сосын киркам ана сынғаным, вообще мен мына шығарғанмын ғой. Мына қазған шахтаны қайттан қазам. Сосын, достар, мен түн болғанын вообще көрмей қалыппын да, ұйықтадым, короче. Вот бізде төртінші күніміз осылай бітті. Бесінші күн басталды, достар. Так. Вот, достар, мен пісіріп, ресурстарымды дұрыстап алған болатынмын. Енді мен, ой, мына жерде бізде зомби «Салам алейкум» деп тұр ғой. Так, орын жеп қалдым, ештеңе етпейді. Мына артық нәрселерді мен сундукқа салып қойғанмын. Және вот не, етім пісті уже. Вот че, уголь жеймін ба деп қоясың ғой, бірақ болмайды, прикол айтып отырмын ғой мен. Вот, достар, еще маған ет асырап алу керек. Ет жақсы келеді негізі. Ет, ет, ет. Міне, мен барлық ресурстарымды сатып алып, меч барлығын істеп алдым. Мә, мен че то көп меч алып қойған секілдімін ше, бірақ ештеңе етпейді, маған керек болады. Вот. Мә, достар, ойлап отырсақ, біз драконды қалай жеңеміз? Мен сосын басқа шахтаға бардым. Сол басқа шахтадан, өкінішке орай, дым таппай, дым таппадым. Иә, достар, несі, дым таппадым мен. Осыны жасыл, оранжевый, түрлі түсті блоктар не үшін керек солар, достар, айтып кетіңіздерші. Вот мен басқа шахтың басқа жеріне барып тексерейін деп, мына жерде шахты, мен шахтаны қазып жатырмын кішкене болсын. Достар, мен вот қазып жатырмын, қазып жатырмын, уже ештеңе шықпай жатыр. Сол сосын осындай бір жер тауып алдым. Короче, білмеймін, что за жер. Ай, сосын мен амалсыздан, ештеңе таппаған соң, үйге кеттім. Угольдар, угольді алмай кете алмаймын мен. Білмеймін, достар, мен уголь алмасам кетпеймін. Вот. Достар, видео ұнап жатса, лайк басып, тіркеліп, коммент жазып кетіңіздер. Және де қиын болмаса, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Вот. Достар, мен осы жерден видеоны аяқтайтын боламын. Вот, зарядкам отырып қалды, өйткені жындымын ғой мен, зарядкаға вообще қарамадым. Сол, міне, мен шахтада іздеп жүргенде вообще дым таппадым. Достар, сіздермен болған Бауырым. Сау болыңыздар. Тіркеліп видеоға, сосын Майнкрафттың бірінші сериясын көріп кетіңіздер. Сіздермен болған Бакрум, сау болыңыздар.